армысыздар әңгімелер жинағы каналына қош келдіңіздер қазақша контентті қолдап төмендегі подписация деген бөлімді басуды ұмытпаңыздар майтабанның жайлауындағы жалғыз үйдің мама қашына еңгезердей еркек ат байлап жатты киіз үйдің жабағынан қарап тұрған айдейдардың денесі дір ете түсті бұл өзінің жалғыздығынан қорыққаныма жоқ еркектің суыт жүрісінен сескенгені ме не болмаса келе жатқан сұмдықтың хабаршысы ма кім білген Бой жеткен не істерін білмей төрге бір есікке бір жүгіре берді сөйтіп тұрғанда жаңағы еркек есіктен басын сұқты да кім бар ау деді зор даусымен айдидар есіктің оң жағында тұрған үй ала көлеңкесінен сырттан кірген адам оны байқамайтындай еді еркек еңкейіп табалдырықтан аттады үйде біреу бар ма деп жан жағына қарады состиып тұрған әйел бейнесін байқап есенсіздер ме деп амандасып басын иседі де рұқсат сұрамастан аяқ киімін шешіп бұрышқа торсылдатып лақтыра бастады содан белін жазып тұрды да басындағы құңқарғы мен күртешесін керегенің басына ілді бұрылып әлі сол орнынан қозғалмаған бейнеге бұрылды үйге кісі келгенде төрге шығыңыз демей екен деп тепсініп жауап күтпестен ақ көрпешенің ортасына барып малдасын құрып жайғасты енді үй ала көленкеге, көзі үйрене бастады ғой дегенде манағы бейненің қыз бала екенін байқап шырағым неғып әлі тұрсың қақан қасықтай болып сусының барма деді жуан дауыспен өзі жан жағын шолып шықты жұпынылау шопан үйіне бас сұққанын түсінді дұрыс екен бай қойшының үйінен адам үзілмейді менің көп көзіне түспегенім дұрыс мына жер бірер жеті тұруыма жарар деп іште ойлап есік түбінде әлі қазықша қақайған қызға таңырқап қарап әй сен қыздың құлағың тілің бар ма немесе мені неғып жүрген көк атты деп менсінбей де тұрсың ба тағы деді шақырусыз келген еркектің аузы мен қасқабағының қимылын бірденке сұрап тұрғанын сезген айдидар екі қолын жайып көзі күлімдеп не сұрайсыз дегенді ишарамен білдірді еркек сонда барып қыздың мылқау екенін түсінді түндіктен түскен бесіндегі күннің сәулесімен қыздың жүзі албырап көзінен үрей ұшқыны байқалды тоқпақтай бұрымы иығынан асып жамбасын соғады абай айтқандай қақтаған ақ күмістей кең майыңдайлы қасы қарлығаштың қанатындай шарасы кең жанарының тұңғиығына үрей қалың кірпік астынан еркекке күдікпен қарап тұрғандай ұшы ұзындау келген қыр астында шиедей қызыл ерін үлбірейді ойбой ау -ой -ой -ой, осынша шылулық берген шебер құдайдың саған тіл бермегенін айтамау деп таң қалды еркек сөйтіп күбірледі де қолымен мезеп маған сусын әкеліп бер деп белгі жасады қыз басын изеп бұрыштағы ә ашып ішінен тостаған алды оны орамалмен жылдам сүртіп жіберіп босағадағы күбіден айран құйып еркекке ұсынды көзінде сол үрей жуылмаған осы көлденен көк аттыны жаны қалап тұрмағандай көңіл түпкірінде бейтаныстан жаманшылық күтетіндей тостақты қонаққа ұсына салып лып етіп есікке бұрылды сәмбі талдай солқылдаған дененің әсем қимылы еркектің әлдебір сезімінің тиегін ақтып жібергендей сезілді айранды басына көтеріп іштегі жынын басқан еркек тездетіп орнынан тұрды да есік түбінде созстиып тұрған қыздың жанына жетіп барып білегінен шап ұстап беріп алды қыз шошып кетіп өз тілінде бақ ете қалды қызды қатты шошытпайын деді ме әлде маңайында басқа жаның бар жоғын анықтап алғыс келді ме босатқан тосақты қыздың қолына ұстата салып сыртқа беттеді зәресі ұшқан айдидар тостақты құшақтаған күйі төрден бірақ шықты қонақтың сыртқа шығып кеткенін ол сусын ішіп алып аттанғалы шықты деп түсініп тостағын орнына қойып есіктен сыртқа көз салды еркек үйді айнала қарап жүр екен жапандағы жалғыз үйдің маңында мылқау қыздан басқа тірі жан жоғын білген еркектің басына сумаңдаған суық ой келді Ұстара мен қырғызған басын төбесіне тура түскен күн күйдіріп барады көкке жақтырмай қарады дағы қолымен басын бір сипады белдеуде тұрған ат осқырынды біреу міреу келіп қалады ма деп еркек жан жағына шошына қарады ешкім көрінбейді маңай мүгілген тыныштық тіпті үй маңында жүрген ит екеш ит көрінбейді бойжеткен есік алтына шығып өзіне қарап тұр екен жылқы соны көріп осқырынса керек еркек аяғын еріне басып алшаңдап үйге беттеді оның мына марғау жүрісі жас қызға тыныштыға келгендей. қыздың жанына келіп әкен қайда деп сақалын сығып түс көрсетті мылқаудың тілін түсінгеніне қайран қалған қыз әкесін мал жайып кетті деп ұқтырды Шешен қайда деп қолымен басына орамал салғандай сұрады қыз тамақ алып ауылға кетті деп қолын алысқа сермеп көрсетті өздері елден соншама жырақта көшіп қонып жүріп кісі киік болып кеткендей алда жалда біреу ат басын бұра қалса шаруасы әкесінде болып ары кетсе шешесінің бір кесес шайын ішіп жөніне жоғалатын келімді кетімдінің көбі мал маманы мен басшылар көктемде мал төлдетуге көмекке сақпаншылар келеді мынау бір өмірі көрмеген адамы тұлғасы таудай басы келідей аяғын алшаң алшаң басады бағана білегінен ұстай алғанда шошып қап еді артынан жөн сұрағаны екен ғой деп тынышталды кететін шығар деп ойлады есік алдына шығып қарап тұрғаны сол екен қызға жақындаған дәу еркек ойпырмай ау әдемісін ай құлақ жоқ тіл жоқ осыншама көркемдікті бере салғанын ай мына сұлулықпен дені сау болса баяғыдақ біреу қағып кетер еді ау деп ойлады ең болмаса біреу тоқалдыққа қалай алмай жүр қайта тілі жоқ қатын жақсы не болса соны айтып миыңды ашытпайды баласын тауып тірлігін істеп жүре береді деген оймен шуақтана жымиып қызға қарады айдидардың көзі құлағы мен тілі сол жайнап тұрған жанармен бәрін көреді не айтқысы келгенін ұқтырды кісінің не ойлағанын сезеді көз аман болсын еркектің өзіне қарап жылы жымиғанын көрді де бұл да жымиды екі бетінің сүт шұқыры ойылып үсті сәл тершіп тұрған әсем мұрынның желбезегі жыбырлап қосыла күліп тұрғандай қара қастың астынан қою қара кірпіктен көмкерілген мөлдіреген жанардың тұңғиығына еркек қалай сүңгіп кеткенін байқамай қалды сұқтанып бой жеткенге қарады қыз еркектің өткір жанарынан бойын шаян шағып алғандай үрке сәл қабағын түйді де бұрымын артына сілкіп қалды қабағын түйгені қандай керемет мына мылқау тілсіз ақ теле безердегі боянып сыланған сайқалдарды жүзі орап алады деп ойлаған тұрып тағы тағы айран шем деп белгі берді қыз түсініп үйге бастады еркек соңынан ілесті күбінің түбінде айран құйып тұрған бойжеткенді сыртынан қапсыра құшақтады қыз шошып кетіп айран құйылған ыдысты түсіріп алды ағаш тостақ есік алдында ұшып түсті ішіндегі айраны төгіліп қалды қыз төрге қарай секіріп кетті оның сәмбі талдай солқылдаған денесі мен жыландай иретілген құндыз бұрымының қимылынан тұла бойы қозған еркек қызға қалай жетіп барғанын өзі де сезбей қалды құштарлық құйыны үйіріп әкетті алып дене талшыбықтай қызды басып қалды мылқау байғыс өзіне ғана тән жабайы дауысымен өкіріп аяқ қолымен алыпты сабалап жатты айдидардың абыройы табалдырыққа төгілген анасының айранындай айра -жайра болды сүт пісірім уақытта есін жиған еркек ал шаңдай басып есік алдына шықты күн әлі төбеде шақырайып тұр есіне бас киімі мен күртешеші түсті де үйге қайта кіріп еді қыз әлі сол орнында бүрсіп жатыр екен күн қағары мен сырт киімін кереге басынан алған қалпы суыт шыға жөнелді ай дидар дәу еркектің өзінің тып өмірінің күл талқанын шығарып кеткенін іштей сезді орнынан атып тұрып оның бетін тырнап алмағанына немесе маң далаға тұра қашпағанына еркек айран асыр заты жуас әйел екен әттең тілі болса кесілген қатын болайын деп тұр деген оймен атын шешіп жатты көрмеген пәлесі істемеген сұмдық түрмеден рақымшылықпен босап шыққан жауыз мұңлы қыздың осынша әлсіздігі өмірінде тұңғыш рет жүрегін езіп жібергендей сезініп аяғын үзеңгіге салды енді бұл маңда қала алмаймын мына сұмдықты әкесі білсе мені атып өлтіреді жоқ дегенде қызыл жағаларға ұстатып тағы темір тордың ар жағынан шығамын ғой осы оқиғадан біраз уақыт бұрын ұлы жеңістің қырық жылдығында құрметіне кеңестер одағы бойынша қырық мың тұтқынға рақымшылық жасалған болатын соның жақсылығының арқасында мінекей бостандығына қырық күн толмай жатып тағы да ауыр қылмыс жасаған еркек еді көз алдында жазықсыз қыздың жанары құлағында мүгедектің сыңсыған үні тынып қалды өмірінде бірінші рет істеген ісіне өкініп қорғансызға жасаған қиянаттан іштей шошынып құлады ізде құйғытып кетіп қалды әңгіменің жалғасын тыңдау үшін төмендегі сілтемеге өтіңіздер қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде де плейсти деген бөлім бар осы плейсти бөлімінде өздеріңізге қызықты жаңағы ақпараттарды ала аласыздар мысалы қазақша әңгімелер жинағы бар аудиокітаптар бар нақыл сөздер бар қызықты мәліметтер үйлеріңізге қажетті пайдалы кеңестер бар қазақша рецепттер қолөнер бар осы жерге кіріп өзіңізге қызықты ақпараттарды ала аласыздар мысалы қазақша әңгімелер аудиокітаптарды тыңдағыңыз келсе осы жерге кіріп осылай өзіңізге ұнаған өзіңіздің жасыңызға сай әңгімелерді тыңдай аласыздар барлығы өмірден алынған болған оқиғалар сондықтан менің каналыма тіркеліп қазақша контентті қолдап отырыңыздар жүз мың оқырманға жетейік